38-ci есеп. Паркеттің ұзындығы 1,2 метр, ал ені 0,2 метр. Ауданы 24 метр квадрат бөлменің еденін қаптау үшін қанша паркет алу қажеттігін анықтаңыз. Ендеше ауданын табамыз, яғни А мен Б-ны көбейтеміз. Онда 1,2 мен 0,2-ні көбейтеміз. Сонда 4, 2, 0, 0, 4, 2, 0, өтірден кейін бәрі 2 сан, 2 санын өтір қоямыз. 0,24 метр квадрат болды. Енді 24 метр квадратты қаптау үшін десе, онда 0,24-ге шыққан бөлеміз. Сонда 24 бөлінген 100-ден 24 деп аламыз. Сонда 24 көбейтілген 24-ден 100 болады, өйткені бөлі болған үшін орын ауыстырады. 24-терді қысқартамыз, жауап 100-ге тең. Онда біз 100 паркет алуымыз қажет. Жауап да.